Қыс қырастында жолдардың құрылысы мен күтіп ұстауына жауапты мекемелер қызу жұмыс жүргізіп жатыр. Атап айтқанда жаңғыртуды аяқтап, құм-тұз қоспасы мен техниканы әзірлеуге көңіл бөлінуде. Қарашада құрылыс маусымы аяқталады. Сондықтан жолдарды жаңғырту мен жөндеуді дер кезінде тәмамдау маңызды. Дегенмен міндетіне немқұрайлы қарайтын мердігерлердің кесірінен жұмыстар сұзбалаңға түседі. Сапасыз материалдарды пайдаланып, құрылысты салғырт жүргізетіндер тағы бар. Бүгінгі күнде кездесетін ол мынау жол құрылыс жұмыстары кезінде геометрлік параметрлердің сай болмауы, технологиялық талаптардың ұсталмауы және тағы да айта кететін жайт жол құрылыс жұмыстарында техникалық қадағалау өкімдерінің нысан басында болмауы, немесе жұмыстарына салғырт қарауы. 27 фактор тіркелді техникалық қадағалау бөліміне байланысты. Және тапсырыс берушіден өзінен екі техникалық қадағалаушы нысан басынан қуылды, яғни жұмыстан босатылды. Облыстағы тас жолдардың ұзындығы 6176 шақырым. Оларды күтіп ұстау өзекті мәселе. Өйткені жолдағы қалың қар көктайғақ қозғалысқа кедергі келтіріп, тіпті көлік оқиғаларына себепші болған еді. Сондықтан қыс кезінде қауіпсіздікті қамтуға әзірлік қызу жүргізілуде. Мәселен, республикалық маңызы бар көше жолдарға жауапты қаж сервис серіктестігі техникасын сайлап, құм қоспасын дайындап жатыр. Құм біз қоспасын дайындап жатырмыз. Осы қазіргі таңда уже 70%-тай дайындап қойдық. Биылғы жоспар бойынша 25 мың тонна дайындауымыз керек еді. 5 погрузчик, 5 автогрейдер, сосын так 13 па КамАЗ алдық. Еще шахман не бар. 19 КДМ алдық. 19 комбинированная дорожная машина. Осы орайда тұзды құм қоспасын пайдалануға арнайы тексерістен соң рұқсат беріледі. Зерттеу жұмыстары жол активтері сапасы ұлттық орталығының филиалында жүргізіледі. К нам в лабораторию поступили пробы. Біздің зертханаға көктайғаққа қарсы материал, яғни тұзды құм қоспасының үлгілері әкелінді. Бірнеше әдіспен құм мен тұздың құрамы және тығыздылығы тексеріледі. Олардың қандай температурада мұзды еріте алатыны анықталады. Қоспа сапалы болу керек. Жолдағы жылыту бекеттерде қысқы маусымға әзір дейді мамандар. Сондай қар түсісі мен ақ ұлпаны ұстайтын қалқандар орнатыла бастайды. Рауан Дәли, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Тынышқалиев, Кенжебек Салқып, Ақжайық ақпарат.